әқазір қазір біз екі видео бар соны көр, көрсетейік қосылып тұра берсін екі видеоны көрейік содан кейін уағызды жалғастырамыз иә келесі жексенбі бүгіні таң атқанда бір топ ел өздері дайындаған қош иісті заттарын алып мазарға келді олар жақында келсе қабірдің кіре берісін жауап алған зор тас орнынан домалатып алып тасталған әйелдер ішке кіріп бірақ исаның денесі қабырда жоқ болып неге ол мұнда жоқ тірліп кетті оның ғалилейді жүрген кезінде айтқан сөзін естеріңе түсіріңдер көктен келген үшіні күнәһарларға ұстап беріп айықшыға шегілей. ал үшінші күні ол қайта тіріледі еміз қайта тірілді сол арқылы әрбір адамзатқа үміт келді былайша кезде қарап отырсаңыздар ә, жаңағы әйелдерді көрдік иә олар не үшін келді қабірге а иә емізді майлау үшін келе жатыр иә майлау үшін кележатыр яғни осы арқылы біз көре аламыз олар сенген жоқ қайта тірілуге олар сенген жоқ өйткені егер адам оның қайта тіріліп сенетін болса оны не істеу керек О, май алмайды ғой иә яғни олар сенген жоқ бірақ сонда да құдай өзінің рақымын түсіріп сол жерде ашып қойды көрсетті негізінде иса мәсіқ ол тасты алып тастаса да алып тастамаса да ол жерден шығып кете алатын еді оны біз қаяқтан білеміз жоқан жазған хабарда лұқааны хабарда иса жиналып отырған жерде ортасынан аяқ астынан тұра не, ә, пайда болды ә? яғни ол салтанатты денемен жүргендіктен ол стена арқылы не арқылы оны нәрсе ұстап тұра алмайтын еді ал неге тасты кім құдай құдай тасты кім үшін алып тастады yeah, біз үшін алып тастады өйткені құтқарылуға яғни қайта тірілуге әрбір адамзаттың көзі жетуі үшін Аумин. онда қазір марқа жазған ызық хабар он алтыншы тарауды ашсақ шынымен қарап отырсақ марқа жазған ыс хабар неге мен марқа жазған алдым өйткені бұл жерде қысқаша тарихы айтылады екінші сетінен шынымен мәс жағы елшілердің жүректері қандай болды сол туралы көрінеді иә сенбі күні өткеннен кейін мағдалалық мәриям Жақтың шешесі мәриям және Салома исаның сүйегіне май жағыл салтын орындай алу үшін Исмайлар сатып алды олар жексенбі күні ертемен күн шыға қабірге бара жатқанда бізге қабір аузындағы кім домалатып ашып берер екен десті олар келіп қараса тастың домалатылып былай қойылғанын көрді ал тас тым үлкен болатын ішке кірген әйелдер 10 жақта отырған ақ киімді бір жас жігітті көріп абыржып қорқып кетті бірақ періште оларға былай деді қорқпандар айқышқа шигеленіп өлген Назаретті кейсаныз деп жүрсіңдер ғой ол мұнда жоқ қайта тіріліп кетті оның қойылған орнын қараңдар енді барып оның шәкірттеріне және петрге мынаны жеткізіңдер еміз сендерден бұрын галилеяға барады сендерге өз айтқандай сол жерден оны көресіңдер әйелдер бойларын қорқыныш билеп қатты дірілдеп қабірден шықты да қаша жөнелді Зәрелер ұшқан олар сол сәтте басқа ешкімге ештеңе айтпады иса жексенбі күні таң сәріде қайта тірілгеннен кейін ең алдымен магдалалық мәриямға көрінді бір кезде иса оның бойында жеті жынды қуып шығарып шығарған болатын мәриям исаға еріп жүрген ал қазір оны жоқтап азат тұтқан шәкірттеріне барып оларға бұл хабарды жеткізді алайда олар мәриямның иса түрі, мен оны көрдім дегенін естігенде намбады. бұдан кейін иса шәкірттерінің екеуіне бір ауылға кетіп бара жатқан кездерінде жолшыбай басқа бір кейіпте көрінді олар қайта оралып қалған шақырттеріне айтып берді алайда солар бұл екеуіне де сенбеді ақыр соңында кешкі отырған кездерінде иса 11 елшісін өздеріне де көрінді оларға қайта тірілген өзін көргендерге намбай қиқарлық танытқандары үшін наразылық білдірді иса оларға тағы да былай деді бүкіл жер бетіндегі адамдарға барып ізгі хабар жариялаңдар кім сеніп шомылдыру рәсімінен өтсе сол құтқарылады ал кім сенбесе сотталады сенушілер құдайдың құдіретін көрсететін кереметтерді істемек олар менің атымнан жындарды қуып шығарып жаңа тілдерде сөйлейді егер де қолдарымен ұлы жылан ұстап не ұшып қойса содан ешқандай зақым көрмейді ауру адамдардың үстіне қолдарын қойса олар сауық кетеді сонымен еміз иса олармен сөйлесіп болған соң көкке көтеріліп -көк құдайдың оң жағына жайғасты ал шәкірттері барлық жерлерге барып ізгі хабарды жариялап жүрді еміз оларға жар болып өзінің құдіретін көрсететін кереметтер арқылы уағыздалған хабарды растап бекіт аумин енді қараңыздар қа, қай уақытта нелер барды ә, ә, әйелдер а таң сәріде дейді иә таң енді ат, атайын деп жатқан кезде яғни былайша айтқан кезде жаңа көрдік қой неден үзіндіден не? иә yeah. иә Та, олар таң сәріде барды дейді яғни бұл әйелдердің ә, мысалы былай қарасақ сенбеушілік деп айтамыз бірақ олардың сүйіспеншілігі болды исаға деген олар олар ә, исаның қайта тірілгеніне сенбесе де бірақ олар барлығын барынша исаға сүйіспеншілігін келді сол себептен де жаңағы майды алып сол бірақ біз егер матай жазған хабарды оқитын болсақ олар келместен бұрын қандай оқиға болды қатты қатты жер сілкінді қатты жер сілкініп тас домаланып тасталынды дейді сол кезде жағы күзетіп тұрған ә, нелер әскерлер қорыққаннан өл, өлгендей болып қалды құлап түсті көздерін аша салды да қорыққаннан ол жерден қашып кетті негізінде әйелдер егер білсе сол жерде жаңағы парысшылдар оған деген тамба алып, оны ә, деген ұрлап кетті кетпейтіндей жасаға, жасағанын білсе әйел адамдар ол жерге бармас еді бірақ олар оны білген жоқ өйткені ол жерде WhatsApp болған жоқ басқа нәрсе болған жоқ ә, жаңалықтар тез жетпейді иә бірақ олар не істеді олар барды енді ә, жағы басқа елшілер қорқып есігінің бәрін бекітіп алып тыныш отырған кезде әйел адамдар болды Магдалалық мариям жақыптың шешесі Мариям, иә және Салома дейді иә солома Жоханна деп айта, Салома дейді Жоханна дейді бұл кісі ә, ирттың ә, қызметкерінің ә, ирт патшаның қызметкерінің әйелі ирт патшаның яғни былайша айтқан кезде ол бай бола тұра не бола тұра ол да құдайға мұқтаж екендігін көрсетті енді қараңыздар мына жерде олар келген кезде кім пайда болды періште иә періште оларға айтты Қорқпандар, айқышқа шегененіп өлген назареттік исаны іздеп жүрсіңдер ғой Бұлай жатқан кезде иса мәсіқ, айқышқа шегеленіп өлгеннен кейін адамдарда көп күдік пайда болды сары уайым дейді ғой депрессия өйткені неге исаның соңынан еріп жүрді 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 бір күні оның жаңағы жетекшісін айқышқа шегелеп тастады өлтіріп тастады тіпті эмаусқа кетіп бара жатқан екі адам не деп айтады иә сіз ғана түсінбейді екенсіз сіз ғана білмейді екенсіз не болып жатқанын не болып қалды сіз түсінген жоқсыз ба біз міне исаның артынан жүрдік қаншама жүрдік бірақ оны айқықш ағашқа шегелеп тастады тіпті кейбір әйелдер арамыздан келіп тірілді деді әй солардың бастары кеткен ба білмеймін енді өйткені адам тірілуші ме деген сияқты иә былайша бірақ иса не деді олар қатарына қосылып оларды айттаған жоқ не істеген жоқ оларға түсіндіріп берді иә қалай басынан бастап ақырындап түсіндіріп түсіндіріп ең ақыр аяғында неге не алып келді олар бір жерге тоқтап иса нанды үзіп жатқан кезде ғана олардың көздері ашылды яғни бізге құдай ашып бермесе біз еш нәрсе ала алмаймыз құдай бізге ашып беру керек ол ашып берген кезде ғана олардың көздері ашылып олар түсінді бірақ мына жерде қарасаңыздар олар қайтып келіп жағы шәкірттеріне айтса олар тағы сенген жоқ Ә, егер қарап отырсақ көп ә, кітапта біраз адамдар қайта тірілді иә елезар қайта тірілді он жасар қыз қайта тірілді иә ана найын шақарындағы жігіт қайта тірілді иә бірақ ол кім арқылы тірілді иса арқылы тірілді бірақ олар не істеді уақыт өте келе қайтыс болды амұнда иса не дейді қараңдар дейді оның орны бостыр тұр дейді иса ол мәңгі өлмейді иса қайта тірілді Қарандар, оның орны бос тұр және де петрға мынаны жеткізіңдер дейді неге петрді айтып тұр неге петрді айтып тұр неге петрді ә, ерекшелеп айтып тұр иә шүрет бастартты, және петр да ол а -а, не болды көңіл күйі дұрыс емес ол ол исадан бас кеттім ғой исадан бастартып кеттім ғой исадан бастартып кеттім ғой өзін өзі айыпта, өзін өзі не істеу ә, ол тіпті ойлаған жоқ иса оны деген мүмкін ол о, оның қаһары маған келетін шығар өйткені ол әрқашанда естіді кім менен бас тартатын болса менде періштелермен келген кезде одан бастартатын тартатын боламын одан бас тартып кету өте қиын болды бірақ иса не деді оған петрменмен кездескім келеді ол қайта тіріле алған кезде бірінші кезекте айтты петр менмен кездескім келеді өйткені мен оның ары депрессиямен стресспен қиналып жүргенін қаламаймын мен оған махаббатымды көрсеткім келеді мен оған сүйіспеншілігімді көрсеткім келеді иса петрмен кездесті білесіздер қай жерде иә галилея аймағында иә яғни олар балық аулап жүрген кезде иса олармен кездесті және иса қайтадан петрді тұрғызды ол айтты сен мені сүйесің бе мыналарға қарағанда мені сүйесің бе үш ол сұрады и петр айтты иә мен сені сүйемін иә мен қайтадан құдай тұрғызды исаның қайта тірілуі арқылы петр қайтадан тұрды енді петр иса масықті келдіруқтың күші келгеннен кейін ол не деп қалай уағыз айтады соны қарайықшы елшілердің істері екінші тарауды қарайық жоқ жоқ қазір мен айтамын аятын елсе жиырма үш жиырма төртінші аяттарды қарайық екінші тарау жиырма үш жиырма төрт уа исраильдіктер мына сөзді тыңдаңдар құдай сендердің көз алдарында назареттік исаға зор құдірет пен кереметтер жасатқан еді ол солар арқылы өзінің исаны жібергендігіне куәлік берді құдай бұларды иса арқылы араларында істеді соны өздерің білесіңдер ал иса құдайдың еркімен және алдын ала білуімен құрбан етілді сендер оны құдайға мойынсұнбаған шетелдіктердің қолымен айқышқа шегелетіп өлтірттіңдер бірақ құдай исаны өлім тұзағынан босатып тірілтіп алды Үйткені оның өлім құрсауында қалуы мүмкін емес болатын аумин иса өлімнің ең соңғы не ең соңғы жау ол өлім болды иә күнәнің беретін барлық барлық әсерлерінің бәрімен күресті бәрін жеңіп шықты бірақ ең соңғы жау ол өлім болған бірақ исаны өлімде ұстап тұра жоқ біз ең қорқатын нәрсеміз не өлім иә өлімнен қорқамыз мысалы өткенде ө, ө, пандемия басталған кезде басқан не кезде барлық адамдар қатты қорқыныш болды өліп қаламы ба деген сияқты болмаса ауырып қалсақ бір жағдай болатын болса бірінші кезекте өлімнен қорқа бастаймыз бірақ иса өлімді жеңді және де ол айтады енді маған сенген адамдарда тәндік өлгенмен мәңгі тірі болады яғни мәңгі біз құдаймен бірге боламыз және құдай бізді исаның қайта тірілу арқылы біз не нәрсеге ие болдық ауға ие болдық құдаймен татуластық ау ау жаңадан туылдық сонымен қатар келді рух келді иә Рух кел. Исақ иса қайта тірілмесе иса айтады мен түрілген, ә, мен қайта тіріліп сендерге көкке көтерілген кезде өзімнің рухымды жіберем, деді Сонда да рух бізде бар және ол бізге түсіндіреді мен осы уағызға дайындалу барысында қараған кезде қайта тірілу ә, жағы елшілердің ең негізгі тақырыбы болған екен ол қай жерде болса, паулдың мысалы уағыздарын қарасаңыздар елшілердің істерінде ол әрқашанда иса Масық өліп қайта тірілді өліп қайта тірілді өліп қайта тірілді деп айтып отырған өйткені біз мәсікшіліктің негізі ол исаның өліп қайта тірілгендігінде егер біз ә, иса иса өліп қайта тірілгеніне сенбейтін болсақ онда біздің мәсіхшілік сеніміміз е тұрмайды өйкені исаның өліп қайта тірілу арқылы біз жаңа өмірге ие болдық исаның өліп қайта тірілу арқылы ол біздің күнәларымыз үшін өлді және бізді ақтап алу үшін қайтадан тірілді сондықтан да біз иса масық арқылы ақталдық дәуіт пайғамбар айтады иә мойнына тәңір күнә артпаған күнәсінен ақталған әркім бақытты дейді Күнәй бақыттылық құдай біздің мойнымызға күнә артпағанда біз бұрын исаға дейін біздің мойнымызда күнә болған құдайдан бет бұрғандықтан бірақ иса мәсіқ римдіктерге арналған қат, бесінші тарау бірінші аятқа сәйкес енді біз иса масықтың өлімінің арқасында құдаймен татумыз біздің Құдай енді мойнымызға ешқандай күнә артылмайды және исаның мына жерде мысалы ә, қарап отырсаңыздар сенбеуші елшілердің өздері мысалы деген сенбеуші елшілер болды иә әрине келдіруқ оларда болмады әліңі, бірақ олар сенбеді иса қанша рет айтып жүрді қанша ол иерусалимге жақындаған сайын көбірек айта бастады иә мені ұстап береді өлтіреді айықш қашқа шегелейді бәрі айтты петрдің өз айтты ойбай сенің басыңа ол келе қоймасын бірақ мына жерде оқығанымыздай жа петр петрдің уағызында оқығанымыздай алдын ала құдай белгілегендіктен құдай әкеміз бізді өзімен қарым қатынаста болу үшін өзімен бірге болу үшін ол иса масықті құрбандық тоқты ретінде белгіледі бір мың алты жүз отыз жетінші жылы жапон мемлекетінде Рюку деген арал арал болған Рюку, рико деген арал ы осыдан бірнеше жылдар бұрын бір мәсіхші сол аралға барған кезде үлкен бір ә, бір жерде бастар көп бастар көмілген бір неге кезігіп қалады қорым дейді ғой содан кейін ол зерттеуін бастаған кезде 1637 мың жылы жапон мемлекеті жағы рику аралында 11 бір мың басын кесіп көмген екен 11 бір мың сөйтіп олар басын бөлек денесін бөлек көміпті неге өйткені олар ойлаған егер олар бірге болса тіріліп деп ойлаған яғни бұның мағынасы неде тіпті жапон мемлекеті қайта тірілуге сенген сондықтан да құдай құдай әкеміз осы арқылы бізді не нәрсеге үйретеді яғни біз қайта тірілу арқылы неге ие болдық яғни римдіктерге арналған хат бойынша айтады біз бірге өліп қайта тірілдік дейді алтыншы тарау бойынша е? біз күнәміз үшін өлдік құдайдың патшалығы үшін Бізде үміт бар бізде жігер бар жаңағы әйелдер олар кірген кезде оларда үміт болған жоқ бірақ періште келіп оларға үміт берді Еміз қайта тірілді Қарандар, ол жер бос қаншама қаншама нелерді қарасаңыздар қаншама өте атақты адамдар болды бірақ бәрі де мына дүниеден өтеді өйткені күнәнің беретіні өлім құдайдың беретіні еміз иса маскпен тығыз байланыстағы өмір яғни өлімнен ешкім де кете алмайды Құлмайды тіпті қорқыт атамыздың өзі деген өлімнен қашам деп бір кемеде бәрібір қарақұрттан қайтыс болды яғни е оның мағынасы неде барлық адамзат күнәлі барлық адамзат күнәлі барлығы бірдей мына мейрам ә, мысалы қайта тірілу мейрамы ә, еврейлердің мейрамында құтқарылу мейрамы деп айтамыз иә песах дейміз иә сонда соңғы жаза не болды өлім балалар өлу керек болған енді қараңыздар мен бұрын былай ойлайтынмын ә, құдай еврей халқын былай сақтап қалды да сосын египет халқының бәрін балалар өлді деп ше ал егер контексттекекітапта ә, қарайтын болсаңыз бәрі өледі деген тұңғыштарының бәрі өледі деген бірақ сендер сақтану үшін сол нәрседен сақтау үшін сендерде бір нәрсе бар ол не құрбандық тоқтының қанын есікке жағып қойыңдар егер египеттегілер ол нәрсені тыңдап сол нәрсені істесе олар да аман қалды олардың да балалары өйткені тоқтының қаны оларды бәрібір аман қалдырды өйткені періште негізінде ә, Песақ дейміз ә, ол не деген сөз соқпай өту деген сөз иә yeah? яғни періште ол үйге кірген жоқ тіпті кейбір зерттеушілердің бойынша әрбір үйде құдайдың өзі болды дейді өйткені ол өлімнің өлімнің періштесін қуып жіберді қазіргі кезде исаның қаны бізде жағылғандықтан бізге де өлімнің періштесі жолай алмайды ол да біздің өмірімізден өлім өлім алып келетін нәрселерді біздің өмірімізден оның билігі жоқ өйткені өлім алып келетін нәрсе не күнә және ол күнә бізді неге алып барады толық жойылуға алып келеді бірақ сол нәрсені иса бұзды иса күнәні жеңу арқылы сондықтан да біздің үстімізден оның енді билігі жоқ өйткені бізде тоқтының құрбандық тоқтының қаны жағылған кітапта айтылған ол өзінің қанын бір рет қана алып келіп бізді мәңгілік кінәратсыз таза қылды енді бізде шешім елшілер сияқты сенбеуге болмаса құтқарылудың қайта тірілудің күшін қабылдауға егер біз сенбесек онда біз ары қарай да күнәнің біздің үстімізден жүргізе беруіне жол береміз егер сенсек онда исаның қаны менде жағылғандықтан менің үстінен ешқандай да күнә әкелетін өлім ауру қарғыс басқа да нәрселер билігін жүргізе алмайды өйткені менде тоқтының қаны жағылған аумин Ау сол себептен біз шынымен түсінсек ә, осы құдіретті осы күшті паулдың өзі айтады Исамасты өлімнен қайта тірілткен құдіретті танып білгім келеді дейді не нәрсе және біздің өмірімізде біз жеңімпаз болып өмір сүре аламыз өйткені сырдан шыққан израиль халқы құл болды олар олар 400 жыл бойы құл болды бірақ олар шыққан кезде қандай болып шықты әскер сияқты шықты дейді олар бастарын көтеріп шықты Айдын арқасында иә олар құл сияқты шыққан жоқ олар бастарын көтеріп шықты сондықтан да бізде бәленбай жылдар бойы иса маскке келгенше күнәнің құлы болып келдік ойымыз бен бойымыздағы тілектерімізді орындап келдік алайда оның төгілген қаны арқылы біздің күнәларымыз кешіріліп енді біз оның балаларына айналдық және біз жеңімпазбыз өйткені өлім соқпай өтті иә біз мүмкін физикалық өлімнен қашып құтыла алмаймыз бірақ мәңгілік өлім бізге енді соқпайды өйткені исаның қаны бізде исаның қаны бізде жағылған исаның қаны жағылғандықтан да біздің өмірімізде құдайдың енді айқшағашта өлім өлімнің өмірін, орнын не алмастырды өмір қайғының Қуаныш. мазасыздықтың орнын былайша айтқан кезде иса айық ағашқа барған кезде сізді мазалап жүрген сізге әсерін тигізіп жатқан нәрсенің барлығын өзіне алып алып өзі киініп алды да алған қатта не деп айтылған енді айқшағашта бізге үкім белгілейтін әрбір құжат исамен бірге шегеленді және ол қайта тірілу арқылы бізде үміт пайда болды қайта тірілу арқылы бір күні ол қайтып келетін. бір күні ол әр бен мәңгі бірге болу үшін келетін болады және үлкен той болатын болады құдайдың құрбандық тоқтысының қаны бар бізде сондықтан да мен әрқашанда ә, ауырып қалған кезде или бір жағдай болған кезде бірінші сәтте есіме алам. исаның қаны менде исаның қаны менде болғандықтан ешқандай ауру өлім жоқшылық басқа нәрселер менің үстімнен билік жүргізе алмайды өйткені галакттарға арналған хат үшінші тара 13 ші аятқа сәйкес Мәсіқ бізге тиісті қарғысты өзіне қабылдап бізді таурацаны мәлімдеген қарғыстан құтқарды және Абраимның ақ батасы сол арқылы біздің өмірімізге келді дер жарылқанғансыздар сіздер жарқа жарыл жарыл және сіздер жарылқайтын жарыл жарылқайтын адамсыздар өйткені құдайдың сөзі айтады мен сені жарылқайды жарылқаймын және сені басқа халықтарға жарылқаушы етемін дейді иә басқа халықтарға сен жарылқай, жарылқанған болатын боласың сондықтан да исаның қаны біздің өмірімізде ө, және де көп ө, жағдайларды естіп жатырмыз соғысты естіп жатырмыз басқа нәрсені естіп жатырмыз иса айтады үрейленбеңдер өйткені менің қаным сендерде Еш нәрседе сендердің үстеріңнен билігін жүргізе алмайды ол бізді қорғайды ол бізді сақтайды бағы өлімнің періштесі жоламай өткен сияқты сіздің де үйіңіздің қасынан өтеді өйткені біз білеміз исаның қаны бекер төгілген жоқ және ол қайтада тірілді сондықтан да иса не бүкіл жер бетіндегі күллі адамдарға барып ізгі хабарды жарияландыр. бір адамдар оны білмей жүрген шығар осы нәрсенің бар екендігін мен ана бір сурет әрдайым есіме түседі бір шұңқырға екі адам түсіп кеткен біреуіне лестница тұр да түсірген лестницасы бар бірақ ол лестницаға қарамайды өзі қазып жатыр жол жол саламын ана шұңқырдан түсемін деп сол сияқты бізде исаға дейін солай жүрдік біз сол жағы, нені ә, баспалдақты көрген жоқпыз а, сондықтан да біздің де қасымызда адамдар жүр сол баспалдақты көрмей әлі де сол жоғарыға жол салып жатыр өз күштерімен бірақ жетейін десе жете алмай қалады А бірақ иса өзінің баспалдағын қойып қойған айтады тек қана сенші маған сондықтан бүкіл жер бетіндеі күллі адамдарға барып ізгі хабар жариялаңдар кім сеніп шомылдыру рәсімінен өтсе сол құтқарылады ал кім сенбесе сотталады сенушілер құдайдың құдіретін көрсететін мынадай кереметтерді істемек олар менің атыммен жындарды қуып шығарып жана тілдерде сөйлейді егер де қолдарымен улы жылан ұстап не ұшып қойса содан ешқандай зақым көрмейді ауру адамдардың үстіне қолдарын қойса олар сауғып кетеді құдайдың балаларына берілген билік бар яғни кім сенеді сол құтқарылады кім сенбейді сол сотталады ешқандай да не жоқ және ә, де мұнда айтып тұр сенушілер құдайдың құдіретін көрсететін мынандай кереметтер істемек иә менің атымнан кереметтер шығар. және де қолдарымен ұлы жылан ұстап не у ұшып қойса содан ешқандай зақым көрмейді дейді бірақ ертен деген жылан іздеп уын ішіп бұл яғни бұл айшатқан кезде сізге ешқандай да зиян тимейді дейді пакистанда бір жағдай болған ыыы әке шешелері ә, қызының исаға сенгенін сезіп берген тамағына у салып берген бірақ қызы деген отырғанда жаңағы құдайға рахмет айтып тамақ ішкен сосын әкесі шешесі келіп таң қалған анаған сенде ешнәрсе жоқ па нормально ма бәрі жақсы ма иә жақсы ішін бір жерін ауырып тұрған жоқ жоқ бодан кейін әке шешесі иан түсінген бұған ешқандай удар мойды айта яғни бұндай мағынада нені көрсетіп тұр сендерге зиян тимейді ешқандай зақым көрмейді және ауру адамдардың үстіне қолдарын қойса олар сауығып кетеді құдайдың сіздерге берген билігі бар және біз иса масықтың атымен сұраған кезде құдай бізге беретін болады адамдар сауғатын болады кереметпен сауғатын болады сонымен олар сөйлесіп болғансың иса көтеріліп оң жағына жайғасты дейді ал шәкірттері барлық жерге барып ізгі қабарды жариялап жүрді. яғни былайша айтқан кезде і ә, елшілердің істерінде олар аспанға қарап тұрған кезде тағы да екі періште пайда бола қалды да олар не деп айтты немнеге аспанға қарап тұрсыңдар дейді да солай қалай көтеріліп кетсе солай келетін болады ал сендер барып ізгі хабарды жариялаңдар барып құдайдың сөзін айтыңдар айтыңдар құдайдың шындығын айтыңдар және иса не деп айтты иерусалимнен кетпей тосындар келдіруқ келген кезде сендер маған куагер боласыңдар яғни қазір біздің ішімізде келдіруқ бар болғандықтан біз ол үшін куагер бола яғни бүгін бүгінгі біздің қайта тірілу мирамымыздың құдіреті күші осында тамасық өліп қайта тірілді сол арқылы әрқайсымыздың өмірімізде құдайдың шындығы ә, сондықтан да біз осында қауым болып отырмыз сондықтан да біз бір бірімізді танимыз сондықтан да бәрімізді құдай осында қосып отыр егер иса мәсіқ өлімнен қайта тірілмеген болса біз бір бірімізді танымаймыз да білмейміз де және иса мәсіқ өлімнен қайта тірілген болмаса онда қаншама адамдар бастарын қауіп қатерге неге тігеді дейді паул сұрайды иса масық ері өлімнен қайта тірілген болмаса онда біздің сеніміміз де бекер дейдінда біз сенімізді иса Масығын өлімнен қайта тірілгенін нық бекітуге ұмтылуымыз керек Таны қаны бізде құрбандық тоқты бізде құрбандық тоқтының қаны арқылы біздің күнәлеріміз кешірілді мойнына тәңір кінә артпаған тәңірді алдағысы келмейтін және құдаймен тату адам бақытты біз осыған исаның құрбандығы арқылы жеттік біз тәңірді алдағымыз келмейді және біздің мойнымызға күнә енді артылмайды өйткені ол күнәнің бәрі иса масікке артылған құдай рахмет саған қасиетті құдайымыз біз саған алғысымызды айтамыз әке мадақтаймыз сенің атын сенің киелі есімің киелі рақымың сүйіспеншілігің үшін рахмет саған рахмет саған қасиетті құдайымыз біздің күнәларымыз үшін өліп қайта тірілдің біз соны бүгін тойлаймыз әке біз қуанамыз қасиетті құдай сен айттың иә сендер қайғырасыңдар бірақ сендердің қайғыларың қуанышқа айналады дедің шәкірттеріе Я yeah, құдайым әке Я yeah, қайғы болды олардың жүректерінде иә yeah, олард құдайым осы депрессияға түсті әкетайым сары басқа нәрселерге түсті үмітсіздікке түсті бірақ сен қайта тірілген кезде қайтадан жаңа үміт бердің жаңа күш бердің қасиетті құдай сол сияқты біздің де өмірімізде кейбір уақытта Құдай біздің сенімізге нұқсан келетін кездер болады ке бізге де айтатын болады қарсы шығатын болады ке бірақ қандай жағдай болмасын әкетайым сенің қайта тірілуің бізге күш қуат береді әке құдай бізді жігерлендіреді бізді тұрғызады қасиетті құдай әке мықты болуға алға қарай жүруге көмектеседі қасиетті құдай рахмет саған әкетайымыз біз саған алғысымызды айтамыз әке мадақтаймыз сені